Әр адам отбасы мүшелерін немесе туыс-туғандары мен дос-жарандарын ұлыстың ұлы күнімен құттықтап жақсы тілек тілейді. Наурыз көжеден дәм татады. Наурыз көже келер жылғы молшылықтың жоралғысы ретінде әр шаңырақ міндетті түрде жасайтын арнаулы тағам. Анашым, наурыз мерекесі қандай мереке? Наурыз мерекесі наурыз айында тойланады. Наурыз айы келген кезде күн жылып, күн шығып, далада қар еріп, құстар жылы жаққа келе бастайды. Қорада малдар төлдейді. Міне қазақ халқы бұны жаңару күні деп те атайды. Яғни наурыз мерекесін ұлыстың ұлы күні деп те атайды. Бұл наурызда 21 наурыз түні Қыдыр баба ел аралап, үй аралап, барлық жақсы ниетті тілектерді қабыл болады деп те есептеген. Наурыз мерекесінде қазақ халқы әдемі киімдерін, ұлттық киімдерін киіп, үйлерді аралап, амандық, саулық жағдайларын барлығын сұрап, құшақтасып, амандасып, көрісіп, бір-біріне жақсы тілектер айтатын болған. Және сол әрбір барған үйден дәм татқан, наурыз көже татқан. Анашым, наурыз көже қалай дайындалады? Наурыз көжені мен сіздерге жылда наурыз айы туған кезде бірнеше рет дайындап беретінмін. Наурыз көже қалай дайындалатынын көру үшін екеуміз бірге наурыз көже жасайық, қызым, иә? Иә. Наурыз көжеге 7 түрлі дәм қосқан. Ең бірінші ағарған қосқан, сүт, айран, құрт қосқан. Яғни сүтті ағарғанда ақ мол болсын, сүтті үйіп отырайық деген мағынада қосқан. Дәндердің неше түрлісін қосқан, дәндерді көп қосқан. Яғни ұрпағымыз бір тамырдан өсіп, өніп, көп болып тарай берсін деген мағынада қосқан. Тұз қосқан, барлық тағамның дәмін келтіретін тұз. Одан кейін татымына қарай шекер қосамыз. Қазіргі уақытта жеміс-жидектердің кепкен түрлерін қосқан. Мен мысалға мүйізді, өрікті алып жатырмын. Дәндерге тары, жүгері, марышны көптеген түрлері күрішті алып жатырмын. Және де наурыз көжеге сүрленген сұры етті қосқан. Мен өзімнің анамның дайындап үйреткені өркеш маймен сүр еттің турап дайындаймын деп тұрмын. Және де су қосады. 7-ші тағам. Бұл судай өмірлері таза болсын, судай асып тасысын деген мағынада осындай 7 түрлі тағам қосатын болған. Жалпы наурыз көженің өзінің қатып қалған заңдылығы жоқ, нұсқаулығы жоқ. Әркім өзінің қолындағы барымен наурыз көже дайындайтын болған. Мен де бүгін өзімнің қолымдағы бар асты пайдаланып, балаларыма, отбасыма наурыз көже дайындаймыз. Бисмилlah. Екінші су қосамыз. Үшінші біз күрішті жуып, тазалап саламыз. Қалған дәндерді алдын ала қайнатып, пісіріп аламыз, оңай болады. Ал күрішті өзімен бірге қайнатсақ, көженің тәтті дәмін шығарады. Біздің күрішіміз пісті. Енді қалған пісіп дайын тұрған дәндерімізді саламыз.
Төртінші ағарғанымызды, яғни сүтімізді құямыз. Барлығы пісті. Енді кепкен жемістерімізді саламыз. Сосын сөгімізді салып жібереміз. Соңында татымына қараймыз. Тәтті қылу үшін қант саламыз. Біздің наурыз көжеміз пісті. Енді отбасымызбен бірге дастарханда дәм татамыз. Ас болсын. Наурыз көжені толық өтіп берек болған. Наурыз көжені сосын тауысып шепір болған. Астардың дәмді болсын. Hayvanlar Allah aşkına bu müziğini alıştırdık. Мол болсын, ат мол болсын, бір жерге жегенсін. Астарыңа аталық берсін, бастарыңа амандық берсін. Өсе берсін, әулеттің таси берсін дәулеттің. Қашанда бір алла қолдасын. Шаңыраққа бақыт орнасын. Осы айтқан егінді періштелер әумин дейсін.